Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер! Каналымызға қош келдіңіздер! Егер де дүниежүзі жаңалықтары, соның ішінде Қазақстан жаңалықтарын алғашқылар қатарында біле отырғыңыз келсе, арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймесін баса кетуді ұмытпаңыздар. Лайк түймесін басқан қолдарыңыз Кебатулланың қабырғасын ұстау нәсіп етсін. Ал ендеше, бастадым. Димаш Құдайбергеннің Армениядағы концертін күтпеген жағдай болды. Фото Инстаграм Құдайберген.Димаш. Бүгін 16:31-де 595. Танымал әнші Димаш Құдайберген Армениядағы концертінде күтпеген жағдай болды. Ол жоғарыдан салбырап тұрған баланы ұстап алды, деп хабарлайды massage.kz тілшісі. Бұл видеоны өнер иесі Инстаграмдағы парақшасына белгіледі. Жоғарыда ыстық ықыласпен балалар жауды. Армениядағы концертімізді осылай аяқтадық. Лүпіл қойғаныңызға рахмет, деп жазды ол видеоның сипаттамасына. Видеода Димаш Құдайберген жанкүйерлерімен бірге залда жүріп келе жатқанын және де күтпеген жерден жоғары қатардан салбырап тұрған баланы көтеріп алғанын көруге болады. Өнерпаз еш қиналмай бір қолымен баланы көтеріп, екінші қолымен микрофонды ұстап, әнін жалғастыра береді. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып, сау саламатта болыңыздар.